Ал ақш 4000-ға жуық көне артефактіні Иракқа қайтарды. Әуелде олар Хобби Лобби америкалық дүкендер желісіне заңсыз түрде былтыр жеткізілген болатын. Сол үшін Хобби Лоббиге 3 миллион доллар көлемінде айыппұл салынды. Ал кеденнен өткізу үшін саздан жасалған сына жазулары бар әртүрлі тақтайшалар мен медальондар бар жәдігерлер керамикалық плиткалардың үлгілері ретінде қапталған екен. Тергеушілер бұл заттардың Құрама Штаттарға Біріккен Араб Әмірліктері мен Израиль арқылы әкелгенін анықтаған.